Бір уыс топырақ. 1996 жылы Шалқар ауданынан Ақтөбеге көшіп келдік. Ауылға үйренген әке шешем көпке дейін қаланың өміріне көндік алмады. Әсіресе шешем базарға барса кешке дейін адасып үйді әрең табады. Әкем 5-ші қабаттан төменге түспей үнемі терезе алдында телміріп отырады. 4 жылдан соң шешем науқастанып қалды. Денесі ауырлап орнынан әрең тұрады. 2000 жылы атаңызға айналған халық емшісі Хализа Құттыбаевамен алғаш рет жолықтық. Жүзінен нұры төгілген емші жақсы қабылдады. Шешемнің бет ажарына қарап тұрып: "Апа, үйде ауылдан келген сұры чемодан бар екен, соның ішінде бір зат бар", деді. Шешем селк ете қалды. "Ол не?" "Бейіттен құм алыпсыз." "Иә, ауылдан көшер кезде әжемнің моласынан топырақ алып едім", деп шешем маған қарады. "Бейіттен ештеңе алуға болмайды, әруаққа ауыр тиеді. Сол орамалға түйілген бір уыс құмды адам аяғы баспайтын жерге апарып көміп тастаңдар. Бәрі жақсы болады", деді емші Хализа. Шешем сауып кетті. Ол осыдан кейін бала күнінде басынан өткен мына бір оқиғаны жайып салды. Оны есі кіргенде әкесі айтыпты: "Шешем Шәмен Ырғыз ауданы Тәуіп совхозында дүниеге келіпті. Нағашы ата-әжем Сақып пен Уәли жайлауда мал баққан екен. Мамыр айының ортасында кенеттен күн суытып жаңбыр жауады. Сырттағы жинап қойған қитезек су болып қалады. Содан нағашы әжем дорбасын арқалап отын іздеп далаға шығады. Қырдың басынан үйілген төмпешіктер көреді, сол арадан қураған ағаштар тауып алады. Отынды ағаш үйге әкеліп кептіріп, мосы ошаққа қазанды қойып, астына от жағып ет салады. Түс мезгілі. Сырттан мал жайлап келген нағашы атам ошақ басына қыздырынып жатып қалады. Шешем әкесінің үстіне шығып ойнайды. Ол кезде 2 жаста екен, нағашы әжем нан илеп жатады. Бір кезде сәбидің шыр еткен жан дауысы шығады. Бала жанып жатқан ошаққа түсіп кетіпті. Қызып тұрған шоқтан шешемді суырып алғанша киімдері өртеніп, шаштары түгел жанып үлгереді. Отқа ішімен құлапты. Тұла бойын түгел күйік шалған сәби есінен танып қалады. Әкесі Уәли атқа мініп Ырғызға шабады. Ауданнан есімі шешемнің есінде жоқ. Асатов деген дәрігер, әрі тамыр ұстайтын қасиеті бар адам атпен келеді. Баланы орамалға орап алып кетіп бара жатып былай дейді: "Ымырт үйірлі, Ырғыз жақтан менің қарайған сұлбам көрінсе, мына бала адам болмайды. Дайындала беріңдер. Егер менен хабар болмаса, 40 күннен кейін өзім келем", дейді. Дәрігер кеткеннен соң күн батып бара жатқанда нағашы ата-әжемнің жүректері дүрсілдеп қатты алаңдайды. Ырғыз жаққа қарауға қорқады. Түн болады, ешкімнің қарасы көрінбейді. Содан не керек, дәл 40 күн өткенде қырдан аттылы кісі қараңдайды. 2 жасар шешемді алдына отырғызып алған дәрігер ағаш үйдің алдына келеді. Баланың денесінде күйіктің түк ізі жоқ. Әке шешесі сене алмай таң қалады. Әлгі дәрігер мынаны айтады: "Сіздер мына ошаққа отынды бейіттің басындағы ескі қорымнан алыпсыңдар. Біліп алғанда бала аман қалмайтын еді. Өмір жасы ұзақ болады", депті. Бұл көпке ой салатын әңгіме. Жалпы бұрын үлкендер бейіттің басынан сынық тас алмаңдар, әруақ ренжейді деп ескертетін. Олар біліп айтады, әруақ ескірмейді, ол мәңгілік.